Баршаңызға қайырлы күн, ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін сіздермен бірге түйілу жолы өте ерекше мантының рецептісімен бөліскім келіп отыр. Ендеше менімен бірге соңына дейін болып, пікір қалдырып, лайк басып, арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Ол үшін бізге шамамен 400-450 граммдай ұн қажет болады, және тұзымызды қосып, содан соң 1 стақан суымызды қосып, жақсылап қамыр илейтін боламыз. Қалауларыңыз бойынша құрамына жұмыртқа қоссаңыздар да болады, бірақ мен жұмыртқасыз иледім. Біздің дайын болған қамырымызды пакетке салып, 30 минутқа демалдыруға қойып қоямыз. Ал енді сол аралықта біз салмасын дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге тартылған ет және ұсақтап туралған картоп қажет болады. Міндетті түрде ұсақтап тураймыз. Содан соң ұсақтап туралған пиязымызды да қосып, дәміне қарай тұз бұрышымызды салып, жақсылап араластырып аламыз. Және мен мына жерде 2 ас қасықтай сұйық май қосқанмын, ол видеоға түспей қалыпты, бірақ сіздер міндетті түрде қосып көріңіздер. Өте дәмді, сулы болып шығады. Достар, қазақша контенттің, яғни қазақша фудблогтың дамуына аз да болса өз үлестеріңізді қосып, арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, лайк басып, пікір қалдырып отыруды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта керемет рецептермен қуантатын боламын. Ал енді дайын болған, демалып тұрған қамырымызды теңде 2 бөлікке бөліп, бір бөлігін осылай ұн сеуіп отырып, жайып аламыз. Содан кейін осындай кесе арқылы немесе стақан арқылы дөңгелек форма шығарып алу қажет. Ал енді мантының түйілу процесі басталды. Мұқият қарап алыңыздар. Осылай аралықты салып түйетін боламыз. Видеода бәрі анық көрсетілген. Немесе өздеріңіздің фантазияларыңызға байланысты араларын жақындатсаңыздар да болады. Барлығын түйіп жасап алғаннан соң қайнап тұрған қазанымызға, мантываркамызға 45-50 минут шамасында пісіріп аламыз. Мантыларыңыз жабыспай, жыртылмай, өте әдемі болып шығады. Міндетті түрде осы рецепт бойынша жасап көріңіздер, еш өкінбейсіздер. Мантымыз піскеннен соң бетіне сұйық май мен паприкамызды араластырып, жағып шықсаңыздар болады. Әрине бір міндетті емес, өте әдемі, аппетитті болып көрініп тұрады. Мінекей біздің мантымыз дайын болды. Соңына дейін менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Арнама тіркелмеген болсаңыздар тіркеліп, пікір қалдырып, лайк басуды ұмытпаңыздар.